Екібастұзда тағы да құбыр жарылды. Әбден ескіріп тозған жылу жүйесі биылғы қыстың қаһарына шыдас бере алар емес. Қалада қазір 15 жөндеу бригадасы жұмыс істеп тұр. Олар түні бойы Екібастұздың басым бөлігіндегі жылу құбырларын қалпына келтірді. Қазір 5 әлеуметтік және 20 шақты заңды тұлғаларға тіркелген ғимараттар мен тағы осыншама көп қабатты үй жылусыз отыр. Сол себепті қалада төтенше жағдай жарияланды. Мамандар жылу жүйесінің жағдайын жіті тексеруге кірісті. Қаладағы жылу жүйесінің 90%-ның тозығы жетіп тұр. Сондықтан оны жаңғыртудан өткізу қажет. Алдағы жарты жылдың ішінде техникалық аудит бойынша тексеру жүргіземіз. Содан кейін барып қана нақты шешім қабылданатын болады.